Каналыма қош келдіңіздер сұлулар. Бүгін көпшілік ханымдарды мазалайтын, көпшілік қыз-келіншектерде, тіпті ер адамдарда кездесетін мұрындағы қара точкалер, қара нүктелерге керемет әдіспен бөліспекпін. Бізге қажет болатын құралдар барлық үйден табылатын екі ғана зат. Бірі бет жуатын көбікше, яғни умывалка, ал бірі ас содасы қажет болады. Екеуін бірдей көлемде аламыз. Мен қазір ыдысқа жасап көрсетіп жатырмын. Негізі алақаныңызға бірден алып жасасаңыз да ыңғайлы. Бұл масканы қолданардан алдын бірінші беттің пораларын жіпсітіп ашып алған дұрыс. Сонда жақсы тазаланады. Бетіңізді полный парға, яғни тазикке бір су құйып, бетіңізді булап, пораларын ашып алсаңыз болады. Немесе мен сияқты ватный дискті ыстық суға малып, сол қажетті бөлікке ғана, мұрынның үстіне ғана қойып, кішкене 10 минуттай солай пораларды ашып алсаңыз болады. Мен қазір видеода сондай ыстық ватный дискті қойып, пораларды ашып жатырмын. 10 минуттан кейін алып тастаймыз да жаңағы маскамызды мұрынның және иекке, яғни қара точка бар жерлерге жағамыз. Сосын ватный дискті ортасынан бөліп, суға малып, кішкене сығып алып, осы масканың үстіне қойып қоямыз. Солай 10-15 минуттай қалдырамыз. 10-15 минуттан кейін алып жуып тастаймыз. Расымен де мұрныңыздың қара точкалары ватный дискке алынатын болады. Мен өзім де таңғалдым бұны қолданған кезде. Және де мұрныңыздың үсті теп-тегіс болып қалады. Артынан крем жағып қоюды ұмытпау керек. Және де аптада бір рет қана, тіпті 2 аптада бір рет жасасаңыз болады. Бұны масканы қолданардан алдын міндетті түрде аллергияға тест жасауды ұмытпаңыздар. Енді әркімнің бетінің типі, бетінің терісі әртүрлі болғаннан кейін кейде қарапайым маскалардың өзі аллергия беруі мүмкін. Міндетті түрде қолданып көріңіздер.